Атырауда 23 мен 26 мамыр аралығында астаналық дәрігерлер 20-ға жуық күрделі операция жасайды. Президент іс басқармасы медициналық орталығының білікті дәрігерлері қазірдің өзінде 5 операцияны сәтті өткерді. Өңірге арнайы барған медицина мамандары операция жасаудың жаңаша тәсілдерін жергілікті дәрігерлерге де үйретеді. Сондай-ақ емдеу және сауықтыру бойынша тәжірибе алмасып, заманауи әдістерді оқытады. Алдағы 3 күн бойы нейрохирург, аллерголог, пульмонолог, онколог секілді мамандар облыс тұрғындарына практикалық және консультациялық әдістемелік көмек көрсетеді. Жаңаша методикалар бар, соның барлығымен біз жергілікті мамандармен бөлісеміз. Жалпы медицина орталығының осындай күндері 4 аймақта өтіп қойды, қазір енді 5-ші аймақ. Жалпы алғанда 600-ден астам науқастарға консультациялар көрсетілді. 85-ден астам күрделі науқасқа операция жасалды. Миға ісіктерін алу операциялары, миды қан тамырларының анастомоздары, хирургтарды ол асқазанның резекциясы операциялары жүруде. Травматологтарды мұны эндопротездеу, дізе буының эндопротездеу, жамбас буының эндопротездеу операциялары жүрді. Екі травматолог, екі гинеколог, бір нейрохирург келді.